Өнер адамдары халықпен бірге. Дәл осындай жүйлемен Алматыда шоу-бизнес өкілдері шеруге шықпақ. Күні кеше Нұрлан Албан, Жеңіс Қақва, Ақбота Керімбекова, Абай Бекей, Рүстем Жаныманов бастаған бір топ әншілер мен актерлер Алматыдағы Әуезов театрының алдында жиналды. Олар митингке шыққан Маңғыстау жұртына қолдау білдірді. Билік халықпен санасын деген талап қойып, плакаттар алып шықты. Жиында түсірілген видеолар Инстаграмда жарияланды. Онда әнші Нұрлан Албан халықтың өкпесі орынды екенін айтқан. Ол елдің шыдамы шегіне жеткенін меңзеген. Үлкендер вакцинаны алды, ал енді балаларға тиісу. Вакцина салуға әр ата-ана қарсы. Азық-түліктің қымбаттауы. Ел аман жұрт тынышта, қарапайым халықтың каспи ретке азық-түлік алуы өмірдің соңғы жасау деп білемін. Бұл жерде мен ғана көсемсіп сөйлеп тұрған жоқпын. Әрбір өнер адамның айтары, біз халықпен біргеміз. Халықпен санасын, халықтың мұң-мұқтажын тыңдасын. Өйткені халық мемлекетті жасаушы деп мәлімдеді ол. Сондай-ақ, әнші Жеңіс Қақва әр қазақстандық мұң-мұқтажын билікке жеткізуге құқылы екенін айтты. Ол шеруге шыққандарды үкіметке қарсы бүлік шығарушылар деп ойлаудан аулақ болуға шақырды. Қымбатшылықты тоқтатсын, жалақыны көтерсін, пенсияға шығу жасын қайта қарасын, көп балалы ата-аналарға арнайы жағдай жасасын. Өнерде жүрген жандарды астарлап, бұқаралық ақпарат құралдар өкілдер арқылы жексұрын еткенді доғарсын. Халық бір-біріне көмек беріп жатыр. Өнер адамдар мен блогерлар халықтан көмек сұрай отыра, тұрмысы төмен отбасыларға шамалар келгенше үй алып беріп жатыр. Өнер адамдары да халық сияқты өмір сүруде. Өз тапқандарынан артылып жатқан шамалы. Біздің де айтарымыз бар. Елмен бірге біздің де ашынып жүргенімізді бір-бірімізге ғана айтамыз да қоямыз. Халықтың бізге шабатындай етіп қойған саяси стратегияларының бірі. Арамызда ажыратып жатқанын көрсекте үндемей ғана жұттық. Әрбір айтылған ауыр сөзді көтеру бізге оңай соқпады. Қайтетсе әншілер кінәлі болатындай жағдайға жеттік. Біздің де айтарымыз бар, деді әнші Индира Расылхан. Құрметті көрермендер, енді сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.